Сәлем достар, бүгін біз пайдалы және дәмді конфет жасап үйренетін боламыз. Ол үшін алдын ала жуып пешке кептірілген арахис пен грек жаңғағын үккіштен өткізіп аламыз. Осылай бір қалыпта күштен өткізіп аламыз. Және де суда жібітіліп, жуылған кептірілген өрікті осылай турап қосамыз. Мейізді салып, күштен өткіземіз. Бір ас қасық сұйық балдан қосамыз. Бәрін жақсылап бір келкетіп араластырып, алып, қолымызды сәл сулап, дөңгелек шарик етіп жасаймыз. Оны кунжутта, кокосовый стружкада аунатып алып жасаймыз. Өздеріңіздің қалауларыңызша шоколадқа араластырсаңыздар болады. Еш нәрсе қоспай құру өзінде дөңгелек жасасаңыздар болады. Өте дәмді, пайдалы, қаңсыз конфеттер. Оңай әрі тез жасалады. Көріп тамашалағандарыңызға рахмет, сау болыңыздар.